Сәлем, достар! Бүгін біз сіздермен «Сен білесің бе» атты этнографиялық кітаптар топтамасымен танысатын боламыз. Сен білесің бе, Қазақстанның жері кең байтақ және өте бай. Табиғаты әр алуан. Мұнда жазық далада, орманда, тауда, шөлді аймақтар да бар. Тәуелсіздіктің символы алтын адамды бүкіл әлем біледі. Медеу мұз майданы халқымыздың мақтанышы болып саналады. Конституция, ата заң, бұл мемлекетіміздің негізгі заңы. Көп ғасырлық тарихы бар оған. Әр халықтың тарихына, салт-дәстүріне, мәдениетіне байланысты рәміздері болады. Қазақстанның да өз рәміздері бар. 1992 жылы 4 маусымда мемлекетіміздің туы, әнұраны, елтаңбасы туралы заң қабылданды. Қазақстан Республикасының туы 4 бұрышты, ені 1 метр. Ұзындығы 2 метр көгілдір мата. Көгілдір түс бейбітшіліктің, тыныштықтың, жарқын болашақтың және ашық аспанның нышаны болып саналады. Тудың ортасында жарқырап шыққан, шұғалалы күн орналасқан. Бұл бейбітшіліктің белгісі. Дала құсы дарқандық пен қырағылық және биікке самғау белгісі. Тудың сол жағында қазақ халқының ұлттық өрнегі бейнеленген. Күн, қыран, құс және өрнек алтын түспен берілген. Алтын түс молшылықтың, байлықтың, берекенің белгісі. Қазақстан Республикасының елтаңбасында көгілдір түс аясында шаңырақ бейнеленген. Ол елтаңбаның жүрегі іспеттес. Қазақстан Республикасының мемлекеттік әнұранының сөзін Нұрсұлтан Назарбаев пен Жұмекен Нәжімеденов жазды. Музыкасы халқымызға танымал Шәмші Қалдаяқовтікі. Келесі санда біз сіздермен Қазақстанның ежелгі қалалары туралы сөйлесетін боламыз. Достар, мен сендермен қоштаспаймын. Келесі кездескенше.